Ё-моё, мына жақта түн батып кетті ғой. Ё-моё, мына жақта жоғалып келатырмын деген. Мына жақта не дейді? Үй бар дей ма? Ох, мына жақта үй бар. Мына жақта қоян жүр. Е, қоян. Е, қоян, бері келе. Е, қалайсың, е? Сен адам ұқсайсың ба, бір бәлесің, е? Е, мына жақта бір үй бар ма? Иә, иә, мына жақта үй бар, сен бара бер, мен кеттім, е. Мен просто сәбіз ұрлап отыр едім. Е, сәбіз ұрлаған десе? Мына жақта кім тұрады? Ё-моё. Қазір мына жақта сет ұстай ма екен, көрейінші. Ё-моё, мына жақта сет те ұстамайды. Бә, деген мына жақта тисе барайықшы, ё-моё, жоғалып кеттім тағы деймін. Ыстық, мына жақта деген от жанып тұр екен. Ё-моё, мына жақта кім бар? Кәп дейді. Мынау достар, ауыл. Ей, достар, достар, не, мына жақта кім тұр? Жай, достар, кім көргенін білмейді мені. Қазір жай кіріп көрейік. Ей, ё-моё, ана аю. Ва, ана аю, достар. Ана, ана қоянды қараңдар. Тұрсын қара, ана қоян келе жатыр. Ё-моё, қоян кетсе, қара, аю көріп қойсам, быт шытын шығарып кідіріп алып қояйын. И мына қоян түнде достар керек болады. Ё-моё, көріп қалмасын мені. Үйінде не бар ей? Ана қоянды қараңдар, ана көріп көрсетейін маған. Ана қара, қоянды қара, ана жақта жүр. Мен жақта мен бойым жетпейді екен ғой. Ана жақта достар қоян көріп тұрсыңдар ма? Короче, мына жақта не бар ей? Ё-моё, мен естіп қалмасын мына деген. Бүйтіп жай жүрмін, ё-моё, анау оянайын деп отыр ма? Достар, оянайын деп отыр. Оянды, достар, достар, тығылып қояйын. Мына жақта тығылып қояйын, ана артына. Өле, достар, қараңыздар. Бірінші рет болып тұр менде бұндай. Жай шығып көрейін ба? Достар, жай шығып көрейін. Анау ана жаққа, ана жаққа келіп жатыр ма? Е, анау отырды. Достар, достар, мен көріп тұрмын. Тез бет қашып кетейік. Қаш, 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 қаш. Ей, жер сілкінісі ма? Е, не алып тұрсың, е, қоян, е? А, далаға шығып, далаға шығып, далаға тез, қаш, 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 қаш. Е, мен ана бүйтіп қоян, е, далада жүр. Е, мен қоянға баратырмын. Мына қоянға баратыр, достар. Мына қоян баратыр, қоян, қаш, қаш, сен бытышын шығарады. Е, аю тиіспе, қоянға, е. Е, аю деймін. Ой, ана айқайлап жатыр, ё-моё. Достар, мына қоянның бытышын шығарады. Мә саған, мә саған, е, аю, е. Е, бекеше, аю, мә, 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 аю. Қоян, қаш тез. Мә, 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 аю, е, тиіспе, е, менің досыма, е. Кет, е, аю, е, кет, үйіңе бар, кір, е. Мә, достар, қорқып жүр. Ё-моё. Мына қара, қорқып кетті, достар, анау. Ё-моё. Е, қалайсың, е, аю, е? Мен не қазір үйіңе қона тұрсам болады ма? Е, қорқып жүрмін, е. Е, аю, не қашып жүрсің, е? Ё-моё, қуады екен ғой, аю. Е, үйіңе кетіп болғанда мен үйіңе қона тұрайыншы. Ё-моё, мен шыға жүрген десе. Е, кетші, е, аю. Е, қоян неғып жүр? Кетші, қоян, е. Тағы өлгім келіп жүр ма? Ё-моё, кетші. Е, мен неғып жата тұрамын, е? От жақпайсың ба сен әлі? Ыссын-ау. Үйіңдегі немене бәле? Ё-моё, қорқып тұра кеттім мен, қойшы. Болмайды мынау. Тосын, ана аюға сәл пранк жасап көреміз, достар. Көрмей тағы тығылып қалса, анау қазір көреді даланы. Көрмей тұра ма отыр? Ё-моё, достар, анау қоян сабап жатыр. Ана қоян жынды екен ше. Базар жоқ, базар жоқ. Қазір сол үшін бізге бір керекті заттар деген бізде мынандай пистолет, мынандай бар. Короче, тағы не болады, мынандай бір бәле алып алайық, балта алып алайық. Мына, короче, осы. Мә, достар, арнаға жазылып тіркеліп лайк басыңдар, достар. Ана аю ұйықтап қалды ма екен? Ана үйінде жүр, ұйықтайды. Ұйықтайды, ұйықтайды. Е, қоян, е, қоян, кесе, кесе, қоян. Ана саған да күн бермей жүр ма? Екеуміз араның ішіне отырып пранк жасайық та, қоян. Давай ма, о, басын илеп жатыр, давай кеттік, қоян. Ол үшін бізге деген бүйтіп жүруіміз керек. Жай, достар, қоян, жай жүруіміз керек. Е, хорош, қоян. Айтқан бітті, қоян екен. Достар, е, қоян, бұяқпен жүргенбіз. Бұл бұяқпен кірмейді, біз ана жақпен кірейік. Бұяқтан әйтсе көріп қояды бізді. Е, қоян тез жүрсе ол. Мында дегеніміз біз бүйтіп жүріп жай жүруіміз керек біз. Есікті ашып кірейік, е, мына атпен келетін боламыз да. Қазір жай ұйықтап отыр. Ей, аю кім? Қаяқта ұйықтап отыр, аю? Аю не? Аю кім? Ай, туалетте тышып жатыр, ой, ойбай, қорқпай, қаш, қаш, қоян, сен бытышын шығарады, қоян, қаш. Бір туалетте отыр, кейін атып қойып. Бізді көрмей қалады деп ойлаймын. Ай, кірді, кірді, кірді. Мынау біз достар бағана көріп отырған осы мына. Ай, ұйықтады бұл. Бәсе, туалетте отыр ғой. Қоян кел, екеуміз жоспарға болайық. Короче, қоян, сен ешкімнен қорықпай ма? Тағы сразу мен бомба қоямын да, ана тұрғызғанда екеуміз, короче, кіріп кететін боламыз. Сен, не сен сәбіз ұрлайсың ба? Бір қара бомба бүйтіп қойып жіберейін. Кел, қоян, мына тығыл, қоян. Қоян, тығыл. Бытышын шығарады, қоян. Тығыл, бір, екі, үш, жан. Қаш, қоян. Қаш, қоян, ана өзі көріп қалсын. Е, ана, ана, тығылып қал. Тығылып қал. Ой, жын қоян, не істеп жатсың? Ой, жын қоян, не істедің сен? Ей, кет. Анау қаш, анау ашуланады. Ей, жын қоян, сен ағашын ортасына тығылып қалдым. Ана ашуланады, қоян. Тиісін сезіп қоймасын. Сен ол жақта тұра бер, ана үйіне кіріп келемін. Ойбай, достар, мынау. Ойбай, тығыл, тығыл, тығыл. Тығыл, тығыл, тығыл. Ой, тығыл, тығыл, тығыл. Тығыл, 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 ойбай. Пешті астына тығылып қалдым, достар. Қараңдар. Мына қоян, мынау что-то деген таныс, мынау ше, аю маған. Қазір бүйтіп көрейік, достар. Мына қоян не істеп жатыр екен, ей? Аю емес. Балтамызды бүйтіп салып алсақ сонда да. На всякий случай. Ойбай, достар. Ей, жібер кәні менің досым, ей. Жібер деймін. Ей, аю, жібер, кет. Кет. Енді менің досыма тиіс. Быт-шытымды шығарамын енді. Үйде фонарь жағамыз, көз аппақ болып қашамыз ғой, короче. Ана достар жаман, е, қоянға кете бер деймін ойдым что-то ше. Ана қоян деген аттан ой, е, қоян, қоян, қоян. Жүр кет, мына жақта қалып тұрайықшы. Қоян бері кел. Ана қоян кел. Е, ат қоян келсей. Е, бері кел. Сен қазір тығыл танысыңнан тұра тұршы, е. Мылтықпен қорқытпа сен, мен айтқанымды істесей сен. Қазір ол жақта тұрады, мен сені көмек болса шақырамын. Давай ма? Е, ана тұрсың ғой. Е, ана бізді көріп тұр ғой қоян. Кетіп отыр, кетіп қалған сияқты болады қоян. Кетіп жүрсей. Деп мына ағашын ішіне тығылып қояды. Не істеп отыр анау? Микрофон керек емес, не ана түрбімді алайыншы мен ше. Түрбі керек болады, не істеп жатырмын көрейік. Е, не болып қалды? Қазір бүйтіп көрейік, е. А, тұр, достар, міне тұр мынау. Е, азамат жатыр, үйге кірейін деп отыр еді мынау. Е, үйге кіріп кетті, достар. Тамақ істейін жатыр ғой, ё-моё, тамақ істейін жатыр анау, ё-моё. Сіздермен бірге Маша, достар, Машаға тіркеліп кетіңіздер. Давайте 1000 подписчикке жеткізейік. Ё-моё, достар, анау жаман отмороз қой анау қоян дегенің. Не істеп жатыр? Қылып тұрайық сәл, бүйтіп көрейік. Ё-моё, бойым ішпей жатыр кәдімгі. Е, анау бір бәле істеп жатыр әйтеуір. Үйіне жай кіріп кетейік, жай бүйтіп кіріп кетейік. Е, ана пистолет ұстап жүр, балта ұстап алса ең болмаса. Жай кірейік, достар, жай кіріп, ана қосып қояды маған. Ей, бро, ей, ашуланды. Ё-моё, достар, ашуланды. Ей, по-моему, дұрыс болмады. Ей, аю, аю, ей, атпасайшы, қоян, отмороз, қашсын сен, бытшын шығарып. Ашуланып жатыр. Аю, ашуланбашы, аю, аю, ашуланба. Ей, қалайсың, е, аю, е, е, қалайсың, аю? Мен ғой, Маша, танымай қалдың ба, не? Ё-моё, е, бомба жармай. Е, кет деймін, қазір кетпесең, атамын. Кетейік, қоян, кет, кетейік, қоян. Ой, мені қоян бара бара мықты болып бара жатыр ғой. Е, аю, тұр, аю, тұрсай, ей, тұрсай деймін, аю. Ей, аю, екеуміз дос болайық, қорықпайық. Е, мен өтірік саған әшейін пранк ұстап жүрмін. Немене тұрмын, немене бәле, қолыңа не тауып аласың? Кетіп бір бәле жекші, кеше түнде келген ғой мен. Екеуміз дос болайықшы, немене қорықпайсың, не? Мен ая адамы қалайсың, не, ё-моё, немене қорықпашы, сен? Анау кім, қоян, ё-моё, мен жақындасын, бытшын шығарамын мен. Пистолет ұстап жүрсейші, мен ұсташы, ашшы ана пистолетті. Анау келе ма, атпасашы, пах, кәне, анау қоян, отмороз қоян жалындап пісіп кетті ғой. Ана қоянның жүрісін қара. Ей, кетейік, жоқ, анау, достар, ана қуады, короче. Бұяққа деген жерде қаншама ет бар, соның бәрін жесей. Ё-моё, мына жаман, ана қуалап жүр, короче. Е, кеттік, е, аю, оның басыңды қатырмашы. Мә, мына жақта деген, достар, анау мынау аюдың үйі ма, сондай. Е, аю, маған дастархан істеші, варенье жеймін ба, бір бәле жегім келіп тұр мен. Кет, ішім ауырып жатыр мен. Ай, ё-моё, былай о, отырып алып, мына жаққа қолымды жуып алайын. Жуып алатын орманда тұрады аю деген. Артқы жақтан кіретін жері бар. Қазір көріп шығайын даланы. О, далада ешкім жоқ екен, далада ешкім жоқ екен. Ойбай, шатасып жатыр. Е, аю, неғып жатасың? Ё-моё, мынау неғып жатып алған? Е, тұр, оу, тұр, кет. Аю, сен менің алдыма жата беретін ой. Немене, ана қоянды бір ақ ұрып кетті. Ё-моё, ана қоян деген жатмады. Охо, молодец, аю, жарады. Ана жеп қояйық. Кет, аю, далаға кет, кет, далаға, далаға кетті, аю. Ал, достар, сіздермен бірге мен, Ернар. Достар, бүгін бізде осындай видео болды. Достар, екінші сериясын күтсеңіздер, лайк басып, тіркеліп кетіңіздер. Ё-моё, мынау қоймайды екен. Кет, мынау келесі серияда болмайсың сен, кет, отмороз, кетші. Короче, достар, сіздермен бірге осы Маша мен аю. Келесі серияда не шығарамын, достар, соны комментарийға жазып кетіңіздер, тіркеліп, лайк басыңдар. Міне, аю видео. Давайте.